Сәлем, сіздермен бірге Таңшолпан. Бүгін TikTok'тағы хит блендерге обзор жасайтын боламыз. Мен бұл блендерді Pinduoduo сайтынан заказ бердім. Небәрі 5000 теңге тұратын бұл блендерге бірге обзор жасалық. Міне бұл жерде көрсетіп қойғандай 350 мл беспроводной зарядка, яғни бұл тек қана тоқпен бір зарядтап алсаңыз, өзіңізбен бірге алып жүре беруге болады. Ендеше ашып көрелік. Бірінші көзге, яғни зарядкасы түсті. Көрейік. Зарядкасы әдемі екен, жеңіл және де әдемі қаптаулы екен. Бұны сіздерге кейінірек көрсете жатармын. Ендеше әрі қарай блендерді ашып көрейік. Так, ашқан уақытта мінекей блендердің өзін көріп тұрмыз, алып көрелік. Мен ойлағандай болады деген ойдамын. Кәнекей, міне блендердің өзі, қараңыздар, қандай әдемі, әппақ түстес. Жаз мезгіліне таптырмас блендер. Алып жүруге ыңғайлы, мұнда қолға ұстайтын жері бар екен. Маған өте қатты ұнады, және де бұның зарядтайтын жері төменгі жағында, меніңше. Айтқандай, міне астыңғы жағында 2 рет бассаңыз қосылады. Мұнда зарядка қабылдайтын жері бар. Яғни астын 2 рет басу керек екен. Жарайды, әрі қарай кеттік. Және коробканың ішінде басқа не бар екен? Менімше бұл құжаттары, яғни қолдану инструкциясы. Ашып көрейік. Әдеттегідей барлық техникада осындай болады. Мінекей, қалай қолдану керек, қалай басу керек. Бәрі көрсетілген. Бірденен бәрін ашып көрсек, кәнекей. Яғни бұл кітапша ағылшын және қытай тілінде екен. Өте керемет зат, меніңше. Білмеген нәрселеріңізді көріп алуға болады. Әрі қарай мына зарядканы ашып көрейік. Өте әдемі қапталған. Құдды бір айфонның зарядкасы іспеттес. Ашып қарайық. Ақ түсті жеңіл зат екен. Және де осындай ұзын шнуры бар. Басы кәдімгідей өзімізді сотка зарядтап жүргендей зарядка. Басына небәрі жаңағы вилканы тықса болды. Кәне кигізіп көрейік, бұл қалай тұрады екен. Мінекей. Бүйтіп орналасады. Және де басын алып, кәдімгі зарядчиктің басына қойып, тоққа тығуға болады екен. Ал бұны көрдік. Сонымен біздің коробкадан шыққан заттар ол блендер, кітапшасы қолдану және де зарядкасы екен. Ендеше бұл блендермен сіздерге әрі қарай смузи жасайтын боламыз. Және де смузи жасамас бұрын бұл блендерді көбісі айтып жатады, істемей қалып жатыр деп. Жоқ, бұл блендер істейді. Яғни бұны қарасаңыз, төменгі жағында мынау кнопканы 2 рет немесе 3 рет бассаңыз қосылады. Және де қараңыз, жоғары жағында крышканы ашсаңыз, жеміс-жидек салуға болады. Көбінесе бұны істемейді деп жатқан себебі, мына жақта төменгі жағында мұндай нүктелері бар. Мұнда бүкіл жемісіңізді салған уақытта мына нүктені соңғы нүктесіне апарып қатты етіп жабу керек. Яғни осылай жапқан уақытта бұл блендер істейтін болады. Әрі қарай мұнда төменгі жағын ашып, қалаған өзіңізге ұнайтын жемістеріңізді салып, смузи жасайсыз. Мен өзіме ұнаған жемістерден смузи жасайтын боламын. Ендеше маған лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар. Бізге керегі жеміс-жидек, су және банан. Жасалу тәсілін бірге тамашалаңыз. Блендерімізді алып, оған керекті жемістерімізді саламыз. Мұнда банан, өз қалауыңыз бойынша саласыз. Мен бүтіндей бір бананды қолданып жатырмын. Және өзіме ұнайтын клубника. 5-6 алым салсаңыз жеткілікті. Және де черешня. Ол өте дәмді, қант қоспай қойсаңыз да болады. Міне осылай жемістеріміздің бәрін салып болған соң, мұнда біз су құятын боламыз. Коктейль жасаған уақытта сүт немесе айранды құйып, бал қосып жасауларыңызға да болады. Ендеше мен мұнда қазір суды алып құйып жатырмын.
кішкене мөлшерде, және де мына төмен жағын қарасаңыз, блендердің тісі өте өткір. Жабамыз. Жапқан уақытта ескеретін жай, мен айтқандай жаңағы төменгі жағындағы нүктені соңғы нүктеге дейін апарып жабамыз. Егер ол сізде дұрыс жабылмаған болса, осылай қызыл белгі беретін болады. Жауып болған соң, міне қараңыз, түсі өте әдемі боп араласып жатыр. Дайын болған смузимізді осылай кішкене араластырып, шайқап, бокалымызға құятын боламыз. Мінекей нәтижесі осындай. Өте дәмді әрі жеңіл смузи. Бұл блендер жууға өте ыңғайлы. Небәрі 1-2 рет су құйып шайқап, тазалап, осылай төгіп жіберсеңіз болғаны. Тез әрі жылдам, көп уақытыңызды алмайды. Демде таза болып шығады. Міне төменгі жағында жуып жібересіз. Болды. Дайын болған смузиімізге черешняны қойып, және клубниканы қойып әсемдеп, дәмін көреміз. Міне осындай жеңіл жазға арналған смузи дайын. Видео ұнаса, лайк басып, қолдау білдірсеңіздер, өте қуанышты болар едім. Келесі кездескенше сау болыңыздар.